Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге ерекше дәмді шығатын алмалы бәліштің құпия рецебімен бөлісемін. Сондықтан видеоны соңына дейін көріп, сіздер де жасап көріңіздер. Өте оңай әрі тез дайындалады. Пирогқа қажетті заттарды осылай дайындап аламыз. Қанша мөлшерде қосу керектігін төменге описаниеге жазып кеттім. Ең алдымен ыдысқа 3 жұмыртқаны саламыз. Оған қант қосамыз. Бәрін жақсылап араластырамыз. Сары майды осылай ерітіп алып, оны да қосамыз. Үстіне жылы сүт құямыз. Сүт міндетті түрде жылы болу қажет. Сосын осылай араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып болған соң, тұз, ванилин, корица қосамыз. Корица бұл пирогқа өте керемет дәм және аромат береді. Енді барлығын бірге жақсылап араластырамыз. Онды електен өткізіп, оған қопсытқыш қосып, осылай араластырамыз. Онды міндетті түрде електен өткізіп алуымыз қажет. Ол пирогтың жақсы көтерілуіне әсер етеді. Сосын оны жаңағы сұйық салмамызға саламыз да, барлығын бірге араластырамыз. Барлығы бірге жақсылап осылай араласу қажет. Енді алмамызды дайындап аламыз. Керек емес жерлерін осылай алып тастаймыз. Сыртқы қабығында ашып аламыз. Осылай ұсақтап, видеодағыдай турап шығамыз. Барлығын қамырға қосып араластырамыз. Жақсылап араластыру қажет. Міне пирогымыз осылай шықты. Енді үстіне алманы жұқа етіп турап, гүл тәрізді етіп қойып шығамыз. Міне осылай видеодағыдай гүл тәрізді етіп қоямыз. Өте әдемі көрінеді. Міне осылай өте әдемі шықты. Енді қызып тұрған пешке 180 градусқа 40-45 минутқа саламыз. Алмалы бәлішіміз дайын. Үстіне сахарный пудра себеміз, сонда осылай әдемі көрінеді. Өте жұмсақ, дәмі ерекше болып шықты. Видео ұнаса тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.